Бала өмірдің гүлі. Осындай атаумен халықаралық дүние руханият қоғамдық қоры бірнеше жылдан бері түрлі қайырымдылық шараларын ұйымдастыруды әдетке айналдырған. Бұл жолғы игі істің де орны бөлек. Бастамашылар жалғыз бастананың сауабына кенеледі. Толығырақ келесі бейнематериалда. Атыраулы Гүлмира Дүйсенова 3 жастағы қызынан бір елі ажырамай, ауыр кеселмен күресіп отырған жан. Бауыр еті баласының миына су жиналған. Соның зардабынан Алика өздігінен тамақ ішіп, отырып, еркін қозғалады алмайды. Анасы мемлекеттен берілетін жәрдемақы дәрі-дәрмектен ауыспайтынын айтады. Ол аталған ұйымның шарапатын бірінші мәрте көріп отырған жоқ. Осы руханият қорыдан мен үшінші рет уже көмек алып отырмын. Қызымды Ташкент қаласына апарып отырмын. Ай сайын дәрі-дәрмектері бар алатын. Судорогасы қарсы. Қызымның диагнозы голопрозенцефалия, врожденная гидроцефалия, сосын симптоматическая эпилепсия деген диагноз берді бізге. Жалғыз басты ана болғасын, мен осындай қалыққа, осындай хорларға көмекке жығынам. Руханият хорына алғысым шексіз. Қашан болса да қолын ұшын созып, сөйтіп көмек беріп отырады. Халықаралық дүние руханият қоғамдық қорының Атырау облыстық филиалы 2019 жылдан бері қарқынды еңбек етіп келеді. Содан бері 1 мен 12 жас аралығындағы ерекше балаларға қамқорлық көрсетіп жүр. Бұған дейін жақсылыққа жаны құмарлар 80-ге жуық ауыр диагнозы бар. Ерекше кішкентайларға 15 миллион 450 мың теңгеге қаржылай қол ұшын созған. 2021 жылы Бала өмірдің гүлі дейтін қайырымдылық акциясы ұйымдастырылды. Ол акцияның аясында біз 1 жастан 12 жас аралығындағы науқас сәбилердің еміне қаржылай көмек берумен айналысамыз. 2020 жылдың сәуір айы мен 2021 жылдың сәуір айының аралығында салыстырмалы түрде қарағанда біз жалпы 5 миллионнан астам сумаға қаржылай көмек беріп қойдық. Қор еріктілердің көмегі арқылы мұқтаж жандарға қаражат жинайды. Осы мақсатта арнайы еріктілер штабы жасақталып, олар үгіт-насихат жүргізу арқылы мекеме, кәсіпорындармен және жеке кәсіпкерлермен кеңесе отырып, келісімшарт негізінде жұмыс істейді. Халықаралық дүние руханият қоғамдық қорында ерікті болып жұмыс жасаймын. Себебі біз өз еркіндігімен жүре алмайтын науқас сәбилерді көрген кезде жанымыз ашиды, жүрегіміз ауырады. Халықаралық дүние руханият қоғамдықтың арқасында қаншама науқас сәбилер шетелдерге осы Қазақстандағы ең мықты ауруханаларда емделіп сауығып жатыр. Иә, қай кезеңде де ұрпағына қайырымдылық жасап, мейірімділік таныту қазақ халқының қанына сіңген қасиет. Осындай мақсатта еңбек етуші қор мүшелерінің алдағы жоспарлары да ауқымды. Бүгінде Шымкент, Қарағанды, Қызылорда, Маңғыстау мен Жамбыл өңірлерінде филиалдар ашылған. Егер сізде алақанға мұқтаж болған аналар мен көзінде мұңы бар сәбилердің жабырқау көңіліне жан жылуын ұялатқыңыз келсе, халықаралық дүние руханиятының Атыраудағы мекенжайы Темірханова 1А-да орналасқан.